Ал 2018 жылдан бастап елімізде бірыңғай мемлекеттік сатып алулар реестрі құрылады. Яғни бұдан былай мемлекеттік мекемелерге жеке тендер жариялауға тыйым салынбақ. Мұндай ақпарды қаржы вице-министрі Руслан Бегетаев мәлімдеді. Бүгін ведомство мемлекеттік қызметкерлер мен кәсіпкерлерге мемлекеттік сатып алу туралы заңнамаға енгізілген бірқатар өзгерістерді түсіндіріп, ашық семинар жиын өткізді. Оған республикадағы мемлекеттік сатып алу сегментіне жауапты органдардың барлығы да шақыртылған. Заңға сәйкес енді мемлекеттік сатып алу қандай да бір жемқорлық дерегі тіркелген жағдайда оған комиссия төрағасы ретінде әкім ғана емес, сондай-ақ оның орынбасары да жауапты болуы тиіс. Қазір министрлік ішкі аудит туралы заңнаманы толықтыруда 42 айында қос палатаның қарауына жібереді. Очень важно сегодня вот этот. Негізімен бұл жиынға мемлекеттік сатып алулар қызметіне жауапты барлық тұлғалар мен облыс әкімдерінің орынбасарларын да шақырған едім. Бірақ ешбірі келмепті. Мұнысы дұрыс болмады. Өйткені енді олардың міндеті өзгеруі тиіс. Мемлекеттік сатып алуға тендер жариялауда, оған кімді тарту керектігін біледі де. Бірақ жауапкершілікке келгенде шетте қалып қоятын осы кісілер.